Ассалаумағалейкум, көрермендер! Сіздермен болған мен, Хакер KZ. Достар, қалайсыздар? Мен бүгінгі видеода нуб пен про түсіретін боламын. Сіздер лайк басып, комментарий келіп, подписка кнопканы басыңыздар. Әзірше біз осылай жүре тұрайық. Менде ну әзірше жоқ. Сондықтан да вообще маған нуб жақпайды, короче, нубтар сілки ағып жүреді, сондай бірдеңе ғой негізі. Так, короче, және Рома KZ арнасына тіркеліп кетіңіздер, достар, ол жаңадан келген ютубер болатын. Так, жүрейік, достар, былай давай. Так, мына терезе қоямын ба, сөйтіп ақшам не болып тұру керек? Қазір ақшамды қарап қайтайын. Так, менің ақшам негізі нормально. Мә, оғым кетіп қалды. Ой, ой, осындай жаман ғой. Так, кет, короче, сол, ей, мына құм үй. Мен көріп тұрған сияқтымын. Өмірші, қандай қандай өмірші. Жақсы, достар, ладно. Жүре берейік, короче. Өлтірем бе? Менде оқ та жоқ. Так, шошқалар харам, үшікті басына бас киім киіп алған ба, бірдеңе, короче, сондай да. Ё-моё, ана сыртында ана өзіме ұнағасын алдым, ақпен не болып тұрғасын да. Так, ана жақта біреу жүр. Барып көрейін, достар. Ей, мынау. Е, қалай сасып отқан бір бәле? Мәсі сасып отқан бәле. Е, жайлап сөйле, бала. Керісінше. Пролар. Керісінше, пролар мықты. Сөйткен өзіңе қарап алсайшы, боқ. Е, қоя беріңіз. Үйің еще сасып жатыр екен. Фу. Фляқ. Ой, қой, құсын тазалап жатайық. Ой, сасып жатқан үйде қалай тұрып жүр? Так, мәссаған, мынау әкең. Ой, мына. Ей! Үйінде дым жоқ, қасқа. Өрмекшінің өтін. Ей, ей, бала, ей. Кетші. Балдар ғой не дегенмен. Мә, мә. Е, е, сен. Ешек бас дейсің. Не? Анау, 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 нуб бар емес па, достар? Үстіне бірдеңе, короче, бір киім киіп алған. И ол киім нубтарда ондай болмаушы еді, вообще-то. Солай ма еді, әлі болу керек пе еді? Даже ұмытып қалып тұрмын, короче, болса болатын шығар. Болмай ма екен? Да, короче, білмеймін. Так, ей, ақымақ, шірік бас, тоқыр бас. Е, құтақандай шашың ғана бар. Мынау не вообще? Е? Е, тауық бағады екен еще. Қандай емес? А, мынандай емес па, шірік. Е, жайлап сөйле. Лақтырдым болдым. Басым қазан жеп кеткен бе бірдеңе ғой сен. Бұз ананың бәрі. Жұмыс істе. Айтпақ, сен атың кім? Менің атым Про. Мен бар ғой, сенің атың нуб. Сосын сөйлегенде аузыңды сүртіп ағызбай сөйле. Әйтпесе сенің аузыңнан су ағып жатыр. Еще ол су, ой, айтқым келмейді, жеркеніші. Өқ. Так, мен. Так. Так. Так, оған киім берейін ба? Білмей. Ба. Жақсы, жаңа адам болып көрмей ешкімге давай. Бірақ негізі нуб маған, короче, менің, короче, не ғой, ұнатпаймын вообще нубтарды, вообще суқам түсінбейді да. Бірақ аяқ қатып қалған шығар, достар, берейік. Мә, нуб, сен аяғың қатып қалған шығар, сондықтан да беріп жатырмын. Негізі мен бермейтін едім. Менікі. Киіп ал. Е? Так, жүр, онда мен саған үйімді көрсетейін. Егер қатты сөйлеп қалсам, ренжіме. Мә. Жүр, нуб. Жүр, кеттік. Короче, жүрші, нуб. Жүр, жүр. Мына жаққа үйге кір. Негізі кітапты мә саған. Мә, мына алманы берем. Мә. Өзіңе керек болып қалады. Ну, мә, мынаны сен білмейсің да бұл зат не екенін, бірақ бұны ешкімге бермей алып қойып жүр. Сен жасың нешеде? 5-те? Сен әлі құртаққанда шеул бала екенсің ғой? Ё-моё. Сен точно ма? Ё-моё. Сен өзі піштірілгенсің ба? Піштірілмегенсің де? Талды, сіздерге ұнаса лайк басып, комментарийді келіп, подписаться кнопканы басыңыздар. Короче, 10 лайк айта салайын, 10 лайктан кейін Нуб пен Проның екінші бөлімі шығады. Сіздерге ұнайды деп үміттенемін. Аман сау көріскенше сау болыңыздар. Сау болыңыздар.